Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыз хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары студияда Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Атыраулық кәсіпкерді тығырыққа тіреген қылмыстық топ мүшелерін қандай жаза күтіп тұр? Шығыс Қазақстан облысы Глупаковский ауданының 69 жастағы тұрғынының өлімінің себептері анықталуда. Бетперде және пышақ, Атырау полициясы букмекерлік кеңседегі тонау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Құлжа тас жолындағы апат, Алматы облысындағы жол көлік апатына не себеп болды? Атырау облысында кәсіпкерлерден ақша бопсалаған қылмыстық топ мүшелері 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күдіктілер 25 пен 32 жас аралығындағы 4 ер адам. Олардың барлығы деструктивті ағым өкілдері екендігі анықталды. Қаскөйлер бопсалау арқылы 10 миллион теңгені иемденбек болған. Олар 2,5 миллион теңгені аударып жатқан кезде қылмыс үстінде ұсталды. Белгілі болғандай, олар осы жылдың наурыз айынан бері зардап шеккендерге қысым көрсеткен. Полиция олардың басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғын анықтауда. Күдіктілер ұсталып, басқа да қылмыстарға қатысы бар екендігі анықталуда. Қазіргі таңда Қылмыстық кодекстің 194-ші бабының 3-ші бөлігі қорқытып алу бойынша қылмыстық іс қозғалды. Аталған баптың санкциясында мүлкі тәркіленіп, 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Шығыс Қазақстан облысында Глупаковский ауданының 69 жастағы тұрғынының өлімінің себептері анықталуда. Оның мәйіті Белоусовка ауылындағы өрт шыққан жеке үйлердің бірінде табылған. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Үй иесі болып шыққан ауыл тұрғынының денесін өртті сөндіруге келген төтенше жағдайлар қызметінің қызметкерлері алып шықты. Белгілі болғандай, өрт 20 шаршы метр тұрғын үйден шыққан. Жиһаздар, жеке заттар мен үйдің шатыры жанған. Алдын ала мәлімет бойынша өрттің шығуына отқа абайсыз қарау себеп болған. Өрттің қалай алдын алуға болады? Желіге қосылған тұрмыстық электртехниканы қараусыз қалдырмаңыз. Бірнеше тұрмыстық техниканы бір уақытта бір розеткаға қоспаңыз. Ақауы бар ажыратқыштарда, розеткаларды және электр желілерін уақытылы ауыстырыңыз. Сөндірілмеген темекі тұқылдары мен сіріңкелер өрттің негізгі себептерінің бір екенін ұмытпаңыз. Балаларға өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіріңіз. Газ плиталарын пайдалану ережелерін мұқият сақтаңыз. Атырау полициясы букмекерлік кеңседегі тонау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Қылмысқа жергілікті тұрғын күдікті деп танылып отыр. Егер оның кінәсі дәлелденсе, 5-10 жылын темір тордың ар жағында өткізеді. Құмар ойын мекемесінің қызметкері полицияға арыз түсірген, оның айтуынша тонау таңертең болған. Белгісіз біреу букмекерлік кеңсе қызметкерін асқана пышағымен қорқытып, 143 мың теңгесін алып оқиға орнынан бой тасалаған. Сонымен бірге оның бетінде бетперде болған. Алайда бұл көп ұзамай 25 жастағы жігіттің ізіне түскен тәртіп сақшыларына кедергі бола қойған жоқ. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Қарақшылық шабуылдан сақтанудың амалы қандай? Бизнес нысанындағы касса орналасқан бөлме көшеден жақсы көрініп тұру керек. Қолма-қол ақшаны санау бөгде адамдардан тасалау, қауіпсіз бөлмеде жүргізілу керек. Банкке ақша жіберуді кем дегенде 2 қызметкер және әртүрлі уақытта жүргізілу керек. Ақшаны сыртынан көрінбейтін сөмкемен тасымалдаған дұрыс. Дүкеннің немесе кеңсенің айналасы ашық, ал кіріп шығатын есіктердің маңайы ағаштардан таза. Қарақшы жасырынатын қалтарыс болмағаны дұрыс. Қолма-қол ақшаны кассадан алып, бірден сейфке салып қойыңыз. Штаттық күзетшінің болғаны өзіңізге жақсы. Алматы облысында бір адамның өмірін қиған ірі жол апатының мән-жайы анықталуда. Тағы екеуі жарақат алып, дәрігерлердің бақылауында. Куәгерлердің айтуынша, күлгін түсті Mercedes көлігінің жүргізушісі Құлжа тас жолымен шығыс бағытта келе жатқан. Оның алдында Hyundai Accent келе жатқан. Кенеттен Hyundai жолдан ұшып шығып, күміс түсті Mercedes-ке соғылды. Тоқыдан Hyundai жолдан шығып кетіп, көлік жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Апат айтып келмейді десе де әрдайым сақ болған дұрыс. Қауіпсіздікті естен шығармайық. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kizikshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында жүздескенше сау болыңыздар.